İnnovasyonun en basit artıqşılığı bәсекелестікке төтеп беру. Жаңашыл бизнесті жүзеге асырған қызылордалық кәсіпкердің ұстанымы осындай. Осыдан 10 жыл бұрын аймақта алғаш болып қорғаныш каскасын шығара бастаған Іскержан жоғары технологиялық өндіріс бірден табыс әкелмейтіндігін айтты. Тұтынушыға қол жетінді бағада сапалы өнім ұсынуға ұмтылу керек деді кәсіпкер. Өндіріс пен құрылыс басындағы жұмысшыларға арналған мына каскалардың динамикалық және құралымдық беріктігі өте жоғары. Полимерден құйылатын осындай қорғаныш құралының жылына 30 мың данасы шығарылып, Қазақстанның түкпір-түкпіріндегі ірі компанияларға жөнелтіледі. Ал 2013 жылы ісін енді ғана бастаған жас кәсіпкерді мекемелер маңына да жолатпайтын. Бірде-екілі ұсақ тапсырысты орындап, тиыннан теңге құраған сырбойлық азамат бизнестің жол картасы аясында озық технологиялы желі орнатуға қол жеткізді. Қазақстанда тауар түрі аз өндірілгеннен кейін көбінесе Қазақстанда өндірілген деген тауар деп айтса сапасына күмән келтіреді. Қажетті мөлшерде өндіре аласың ба деген сұрақтар көптеп келеді. Сол себепті ерінбей өндіріс орындарына барып жұмысшылармен кездесіп, біздің жасап жатқан каска кигенде қалай, еңкегенде түсіп кетпей ма, жоғарыға қарағанда түспей ма, шаң кірмей ма, сондай сұрақтарымыз болады. Кәсібің қанат жайсын десең, табысыңды бизнеске қайта құю қажет дейді ғалым Прекешев. Азынаулық пайдаға масаттанып, жылтыраққа құмартпай өндірістік желіні жаңғыртып отырсаң, мүмкіндіктер көкжиегі кеңейе түспек. Қытай қондырғысы мен Ресей шикізаты пайдаланатын цехқа жуырда жаңа қалыптар әкелініп, қазір каскадан бөлек су құтыларының қақпағы құйылып жатыр. Жұмыс жасаймын деген адамға ештеңе кедергі болмайды. Таңертеңнен кешке дейін өндіріс көзінде болсақ, мысалға кешкі уақытта офиста жұмыс істейміз қағаздармен. Ал істемейм жалқау адамға ол әрбір нәрседен кедергі өзіне тауып ала береді. Қағаздан тауып алады, уақыт жоқ деп айту мүмкін. Күшіңді, жігеріңді осы өзіңнің өндірісіңе арнайсың. 3 сағат, 2 сағат ұйықтаған күндеріміз болды деймін. Қазір әр саланың өзінің маманы бар біздің кәсіпорында. Маман демекші, жеңіл өнеркәсіптік цехта арнайы кәсіби даярланған 15 шақты адам жұмыс істеп жүр. Республика бойынша баламасы өте аз өндіріс ошағы алдағы күзде пластик құты мен көзілдірік шығаруды бастамақ. Қамбар Бекенов, Ахан Алиев, Қызылорда, Хабар 24.